ертегісі. Ерте заманда бір шал мен кемпір өмір сүріпті. Кемпірім, маған бауырсақ пісіріп берші. Неден пісірейін? Көп болды, үйде ұн жоқ қой. Ай, кемпірім, сен қамбаны сыпырып, қуыс мүйізін қырна, осылайша құтқа ұнды жина. Бауырсақ тегіс домалақ, сырты қызарыңқырап, әдемі болып піседі. Кемпір бауырсақты суытуға терезе алдына қояды. Өзі жатып жалыққан бауырсақ жерге түсіп, әрі қарай домалана жөнеледі. Осылай домаланған күйі қалың қараңғы орманға келіп, қоянға кездеседі. Сонда қоян бауырсаққа: Бауырсақ, мен сені жеймін. Қоян, мені жей көрме, мен саған ән айтып беремін. Атым менің бауырсақ, қызарып, пістім, көңілім шат. Атайдан да құтылдым, әжейден де құтылдым. Қоян, сенен құтылу қиын емес болмаған. Осылайша бауырсақ әрі қарай домалап жөнелді. Қоян оны дұрыс қарап та үлгермей қалды. Аңқау қоян аңырып тұрып қалады. Бауырсақ жалғыз жолмен келе жатырса, оның алдынан сұр қасқыр шыға келеді. Бауырсақ, мен сені жеймін. Қасқыр, сен мені жеме. Одан да мені тыңда, мен саған ән айтып беремін. Атым менің бауырсақ, қызарып пістім, көңілім шат. Атайдан да құтылдым, әжейден де құтылдым. Қояннан да құтылдым, енді сенен де қашып кетемін. Осылай бауырсақ әрі қарай домалай жөнеледі. Бауырсақ орман ішімен домалап келе жатырса, оған аю қарсы шығады. Бауырсақ, мен сені жеймін. Аю, мені жей көрме. Одан да мені тыңда, мен саған ән айтып беремін. Атым менің бауырсақ, қызарып, пістім, көңілім шат. Атайдан да құтылдым, әжейден де құтылдым. Қоян, қасқырдан да құтылдым. Енді сенен де қашып кетемін. Осылай бауырсақ әрі қарай домалап жөнеледі. Бауырсақ домалап келе жатырса, алдынан қу түлкі кездесіп қалады. Бауырсақ, мен сені жеймін. Түлкі, мені жей көрме. Одан да менің әнімді тыңда. Мен сенің әніңді тыңдар едім, бірақ менің есту қабілетім нашарлап. Қартайдым, менің тұмсығыма тұрып, әнімді айта ғой. Түлкінің тұмсығына отырып, бауырсақ әнін айта бастайды. Мен атамнан да, әжемнен де, қояннан да, қасқырдан да, аюдан да құтылып кеткен бауырсақпын. Енді сенен де құтыламын. Осыны айтып үлгермеген сол-ақ екен, түлкі аузын ашып, тістерін ақситып, бауырсақты жұтып жіберді.